Фейсбукке енді жазып қана қоймай, оны әлдейлеп ұйықтатуға да болады. Ал қазақстандықтардың әмияндарында енді 20 мыңдық купюра жүретін болады. Мұның бәрі ғаламтор желілерінде қызу талқыланып жатқан мәселелер. Кәусар Аяпбергенқызы осы кеңістікке назар аударарлық тақырыптарға шолу жасап, бізге айтып бермек. Кеш жарық, Кәусар. Армысыздар, әріптестер. Әлеуметтік желілер мен ғаламторды күнделікті мекен еткен жұрт енді өмірін ғана емес, есімдерін сонымен байланыстыра бастапты. Мысырда 20 жастағы әке жаңа туған қызына Facebook деген есім берген. Мұны да Саммитбек Сайлаубай Азияда сияқты туған күніне орайлас келген атаулы күнмен байланыстырды ма десек, олай емес екен. Сөйтсек, Мысыр халқын көшеге алып шыққан наразылық акциясы дәл осы Facebook-те басталып, нәтижесі жалғасын тапқан екен. Енді мысырлық нәрестенің толық аты Facebook Джамаль Ибрахим. Ал біздің елде 15-ші қарашада туған сәбилер арасында теңге деген есім бар шығар, немесе пайда болуы әбден мүмкін. Өйткені нақ ертең ұлттық валютамыз 20-ға толады. Айтқандай сүйіншіміз де бар. Ертең 20 мың теңгелік купюра айналымға шығады. Бір қызығы, ең қымбат банкноттың қағазында ұлттық банктің экс-төрағасы Григорий Марченконың қолтаңбасы тұр деседі. Ал желдегілер жаңа ақшаның шығуын жақсырымға балап отырған жоқ. Сонда бұл шыныменде инфляцияның көрінісі ме, әлде девальвация басталды ма? 30 жылдығында 30 мыңдық шығатын шығар. Базарға барғанда өзбектер сияқты қалта қапшыққа салып арқалап бармай, бір-екі қағазды шұлыққа тығып бара саламыз. Әйгілі Карл Маркс «Капитал» атты еңбегінде ақшаның құнсыздануы оның бетіне жазылған ең жоғарғы санға сай келеді деген екен. Иә, мұны тарих бірнеше рет дәлелдегенде болатын. Айтпақшы, осы ақшаның тапшылығынан Ертіс командасының футболшысы үйіне қайта алмай жатыр еді ғой. Соңғы күндері ғаламтордағы қазақ жұртының павлодарлық Ертістің легионері Мамут Кулибалиға жаны ашып жүреді. Өйткені команданың барлық ойыншыларына 3 ай бойы жалақы төленбегендіктен қара нәсілді футболшының өз еліне қайтуға көк тиыны қалмапты. Бұл Ертіс басшылығының жамына тиді ме, намысын оятты ма, олар Мамутқа қайтар жолға билет алып беріпті. Енді бүгін ол Францияға ұшып кетеді. Мен де осы жерден тізгінді тарттым. Студия. Рахмет, ал біз осы футбол тақырыбын ары қарай алып кетейік.